Халық талабына ұдайы назар аударып, оларды толғандырған мәселелерді бірлесіп шешуде Аманат партиясының Атырау облыстық филиалы іс-шаралар жоспарын жасақтап, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың жолдауында жүктелген міндеттердің орындалысын көру мақсатында Атырау облыстық мәслихат депутаттары аудандарды аралап, тұрғындармен кездесуде. Облыстық мәслихаттың әлеуметтік және мәдени даму мәселелер жөндегі тұрақты комиссия төрағасы Нұрлыбек Даралиев және аграрлық мәселелер жөндегі комиссия мүшесі депутат Жанай Амантурлин Индер ауданда болып, Жарсуат, Будине және Индербор кентінде денсаулық сақтау, білім беру мекемелерінде болып сайлаушылармен кездесу өткізді. Жиында мектептерде еңбек етіп жатқан азаматтық қызметшілер еңбекақыны көтеру, әлеуметтік жағдайларды оңалту мәселелерін көтерді. Атап айтатын болсақ, кеше 40 айдан бастап зертханашыларға, кітапханашыларға ауылдық жерде қызмет еткен үшін төленетін 25% алынып қалуы және мектеп оқушыларының түрлі байқау сайыстарға тасымалдау үшін көліктің қажеттілігі сонымен қоса міндетті медициналық сақтандыру қорына байланысты өздерін толғандырған өзекті мәселелерді осы мәслихат депутаттарының назарына ұсынды. Көпті толғандырған бұл мәселелердің өзекті екенін атап көрсеткен халық қалаулылары атқарушы билік алдына талап қойып, қайткен күнде де бір шешімін алуға күш салатындарын жеткізді. Индер ауданының елді мекендеріне және өзіне келіп, денсаулық сақтау және білім саласына байланысты зерделеу жұмыстарын жүргізудеміз. Яғни осы саланың ұжымдарымен кездесіп, көкейлерінде мазалап жүрген сұрақтарын ескеріп, жан-жағынан зерделеп қарап алдағы уақытта қазір мына жоспарда басқа да аудандарға шығамыз және сол ауданның елді мекендеріне шығып барлық ұжымнан көкелерінде мазалап жүрген мәселелерін ескеріп комиссия отырысына және сессияға шығаратын жалпы жоспарымыз бар. Облыстық мәслихат депутаттары кездесуден соң тұрғындардың жекелеген сұрақтары бойынша қабылдау өткізді. Сұңқар Көшеков, Индер ауданынан.